Нұрила, мінекей дүниелер. Мінекей, көрме басталды. Мінекей, Ержепова Халипа Шерқұлқызы. Мінекей, әжесі, бір қарап қойыңыз. Мінекей, нағыз біздің әжеміз, өзі ақ әже, ақ көрпелер тіккен. Мына қарашы, оюларды. Мінекей, былай тіккен, мен саған көрсетейін. Өздерінің фирмасын неткен, жазған, көрдің бе? Андай сөздер жазған деген сияқты. Қара, идея саған. Мінекей, бауырсақтар қойған, мінекей, осындай дүниелер. Мінекей, саған видео жіберейін деп нетіп жатырмын. Нәрсе, баяғы старинный машинка. Мына құрақтарды көрдің ба? 18 ғасыр. 18 ғасырдікі ма? Өте тамаша. Ана подушкаларды қара. Мінекей, Жамбыл облысы, Шу қаласынан келіпті мына бір сұлу қыздар. Бірақ көрпешесіне отырғызбай бәле болды. Бірақ көрпешеге отыруға болмайды деп. Болмайды бірақ. Өзі отырады бірақ. Өзім көрдім. Қонақты отырғызу керек қой. Мінекей, мына қарасай, түйелердің нелер керемет. Мінекей, үлкен көрме болып жатыр. Бүкіл көрме несінде, үлкен экспоның көрмесінде.